тапсырмасын балалар асық ату әдісі бойынша пысықтап алайық. Үй тапсырмасын барлығымыз бірдей орындадық па? Барлығымыз бірдей орындасақ, кім маған тапсырманы айтады екен? Тақтаға шығып. Жаңбыр келе ғой айтарыш. Иә, нақтылап түсініп бере ғой, асық ату әдісі қалай екен? Артқа 3 қадам басу. 1, 2, 3 қадам басып. Иә, не істейміз сосын? ату. Иә, немен атамыз? Асық. Асық па? Жоқ. Сақан. Сақанмен, иә, ал жарайды аталайды. Ой, жарайды, молодец, жақсы екен, иә, бәрін шапалақтап қойып. Жарайды, асығын ала ғой. Жылдам үй тапсырмасын айтып жіберсін бәрі. 819-401-дің қосындысы 1220. Ал 1734-пен 17-нің бөлінісі 17-ден қайырамыз. Бірден береміз 17. 2-ден басам түскенде 0 түседі. 34-тен 2-ден қайырамыз. 2-ден береміз 34, 0. 1220-ны 402-ге көбейтеміз. 2440. Оған қосамыз 1220. Тен 124-ның 440. 124-ның 440-ты 12-ге бөлеміз. Оның 370. 41-ның 40-ның көбейтіндісі 1640. 1640-ты 250-ге көбейткенде 410-ға қосам 410-мен оның 370 қосындысы 420-ның 370. Жарайды. Екіншесек балалар, шамшырақ әдісі бойынша тапсырмамызды орындап алайық. Мына жерде бізде шамшырақ әдісі бойынша шамшырақтың барлығы жанып тұрады. Ой, мына өшір орындайық балалар, ауызша орындап алайықшы. Бұл жерде Әлия, Айна, Бауыржан, Арман және Болат екен. Осы оқушылардың болашақта кім болғысы келетінін тауып алайық. Ал жарайды, кім атауы? Әлия 20-ның 3-тің көбейтіндісі 66. Дәрігер болғысы келеді екен. Айнаның 20-ның 202-мен 3-тің көбейтіндісі 60-606. Мұғалім болғысы келеді. Мұғалім болғысы келеді екен, ақан келесі атауы. 18-ның 9-ға бөліндісі 2001. Ол кім болғысы келеді екен? Ол суретші болғысы. Суретші болғысы келеді екен. Я келесі. 18-ның 9-ға бөліндісі 66. Кім болғысы келеді екен? Аспашы болғысы келеді екен. Болат 30-ның 303 пен 3-тің көбейтіндісі 90-909. Ол полиция болғысы келеді екен. Тақырыбы ендеше балалар, өнімділік екен. Өнімділікті табу үшін бізге 3 түрлі формула беріліп отыр. Мінекей бұл жерде В өнімділік, А жұмыс, Т уақыт. Уақытты біз білеміз, күнделікті Т әрпімен белгілейміз, ағылшын әрпімен. Енді қандай балалар, осы жерде өнімділікті табу үшін біз жұмысты уақытқа бөліп алады екенбіз. Ал жұмысты табу үшін өнімділікті уақытқа көбейтеміз. Уақытты табу үшін жұмысты өнімділікке бөліп алады екенбіз. Енді осы жерде бірінші тапсырма бойынша кім боламын? Бізді кім боламыз тақырыбын қазір ары қарай баяндаймыз. Бірінші тапсырманы ашсақ, балалар қараңдар, осы жерде кімдердің суреттері тұр. Кімдерді балаларды көріп тұрмыз. Осы балалардың тапсырмасын орындау үшін біз бірінші кімдерді көріп тұрмыз? Әлия, Айна, Бауыржан, Арман, Болат. Осы 5 оқушының болашақта кім болғысы келеді? Тапсырма бізге беріліп отыр. Қазір енді топ басшыларын ортаға шақырайық. Топ басшылар топтың атын белгілеп алайық. Қан жылдамдап келе қойды топ басшылар. Я қандай топ түсті айтып кетеміз? Жұмыс дейді, жарайды. Қандай? Өнімділік, уақыт, жарайды. Орнына қоя қойыңдар ортаға. Енді үшінші тапсырмада құм сағат әдісі бойынша берілген тапсырманы топтық жұмыс арқылы орындаймыз.
құмсағат әдісі бойынша құмсағатты мен орнына қоямын, алып кеттік. Гүл сыйлау әдісі бойынша жұмысымызды әрмен қарай жалғастырамыз. Бірінші топтан кім келеді? Айсұлтан келе ғой жылдан. Мына гүлді кімге сыйлағым келеді? Аяруға, Аяру. Демек, Аяру тапсырманы әрмен қарай жалғастырады деген сөз. Жылдам Аяру тапсырманы орындай ғой. Күн ішінде әр күнде бірдей өлшерде жасай отырып 560 кір жуғыш мәшине дайындады. Зауыттың өнімділігі қандай? Егер оның өнімділігі 2 есе кемсе, дәл осындай мөлшердегі кір жуғыш мәшине неше күнде жасайды? Белгісіз кір жуғыш мәшине. Осымен балалар аяқталды. Үйге тапсырма аламыз. Үйге 80-ші беттегі 9-ші тапсырманы аламыз.